жауапты. Мен бір жауап алу соншалықты қиын болады деп ойламадым. Сақ болса бір корейский, бір тарейский драма рөліне кіріватқан бір жағдайда отыр да? Бәлкім сондай ма? Актерский мастерство ма? Түсінбейміз ба біз жастарды, білмеймін. Қартайдық ау. Бірақ енді Ануза шокта отырған шығар енді. Қалай кешірген өзі түсінбей кәдімгі не болып жатыр. А меніңше Ануза келген кезде жалпы кешірем негізі дегенді. А, кешіріп келді дейсің. Басында, кешіріп келген ғой жалпы. Жарайды енді, оны көре жатармыз. Бірақ қатаң ескерту. Иә, айта ғой, қатаң ескерту саған. Барып сөйлесіп келсем бола ма кішкене? Өзің ғой мына жаққа келіп отырған. Мен жалпы сен барып сөйлесесің деп ойлаймын. Шығарып сал дегенге мен түсінбей қалдым да. Бар, микрофон таста да кетші. Уф, ерланай бір. Шымылдықты жабайықшы, құрметті. Шымылдық жабылуда үміткер де келе, сіздерді таңдап келеді. Не істесеңіздер де. Иә, о, Майра да белі. Маған келсе екен деп отырмын негізі. Келем деген адамдар көп та, барам деп. Бірақ ох, саған дәмелі бір жігіт бар ұзын құлақтардан естіп жатырмыз. Иә. Келем деп жатқан бір үміткер болған. Маған осы эфирға торт берген тәтті қыз қайда жоғалып кетті соны? Майраның қасында отыра бермейтін шығарсың деген, иә? Иә, төрт әріп, а десе бір әкөш па деп қалдым да сәлпәл. Неге әкөш? Әсем, Аида. Енді бұл жақ, енді соңғы уақытта бізде TikTok-та бір махаббаттарымыз жүргені бар да, сол емес па қорқып жүрген мен деп ойлаймын. Жарайды, оны экраннан тамашалайық. Сонымен үміткер кімді таңдады? Бірге көрейік. Мен Амина Тұрсынбай, 18 жаста, Алматы қаласы. Менің талабым аяғына тік тұрған кәсіпкер әлеуметтік желіге қызығады. Егер де менің осы талаптарыма сай болсаңыз, мен сізді күтемін. Аяғына тік тұрған деген талап бар ма? А кішкене қисайып тұрсашы деп. Жоқ, аяғына нық тұрған дегенді айтқысы келген шығар енді. Бірақ үміткер сол талаптарға сай ма? Р мырза келді ме сонымен? Гүлді кім кімге сыйлады? Өзі бартерге алды ма? Сұрақтар көп. Жауабы жарнамадан кейін. Шындығын жасырған жандардың ақталар сөзі қандай? Кім? Нені? Кімге дәлелдемек? Көптің көкейінде жүрген сұраққа өздері жауап береді ме? Сәлден кейін бір болайық. Нандай көлікпен нандай музыкаға билеген ыңғайсыз, иә? Иә. Тынышқана. Аминаға үміткер келді, шымылдық жабық. Сол гүл жіберіп жүрген Р мырза мекен келген. Деген үміттеміз, бірақ мен ана тік тұру жайлы кішкене анықтағым. Шақ мырза, мен бірдеме айтып кетсем. Аяғында тік тұрған деген қалай ойы? Аяғына тік тұрған ба? Негізгі талап? Аяғына тік тұрған дегенде негізі барлық жағдай жасалған. Тұра. Аяғына нық тұрған деген ол барлық жағдай жасалған. Материалдық жағынан қамтамасыз ете алатын жағдайы жақсы жігіт деген сөз. Иә, толығымен. Аяғына тік тұрған деген сөз, енді аяққа қашан тік тұрамыз? Мысалы, әскерде қызмет борыштарын өтегендер бар ма мына жерде? Әрине. Бар ма? Вот, шүкір Алла, аяққа қашан тік тұрдың? Қатарда тік тұрасың. Сапта тік тұрасың, иә? Мысалы, генерал кіріп келсе, бірден аяғына тік тұрады. Аяғына тік тұрған деген сөз тіл алғыш деген сөз. Яғни үйге сен кірген кезде күйеуің тік тұрады да, құп болады деп жауап беруге дайын тұрады да. Сондай жігіт керек па? Иә, менің любой капризімді орындайтын, любой кезде орындап жүретін бала. Керемет. Демек, аяғына нық та тік те тұрған. Иә. Бірақ енді аяғына тік тұратын жігіт нық тұра ала ма? Тұрғызамыз. Тұрады. Онда сен аяғыңа нық тұр, а ол тік тұрсын. А оған келісесің бе не? Ау? Сен аяғыңа нық тұр, ал күйеуің тік тұрсын дейді. Негізінде, егер де менің айтып жатырмын ғой аяғына тік тұрған деген сияқты. Тік тұрған дегенде менің де жағдайымды, өзіне жағдайын толыққанды жасай алатын және менің любой капризімді көтере алатын жігіт ретінде айтып жатырмын да. Яғни, отбасында сен өтініш білдірмейсің, сен бұйрық бересің. Ол құп болады дейді. Бұйрық беремін дегенде алдын ала ескертемін, ескерткеннен кейін ол оны орындайды.
бұйрық қойыңыз. Шақмырза, ұбатырдан қадалып осылай талаптар шыққан шығар енді, кім біледі? Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Шақмырза, мен айтып кетсем болады ма? Жоқ, енді әр адамның өз талап қоюына құқығы бар, онда тұрған не бар? Бірақ енді 18 жастағы 2006 қыз деп атқан бір түрлі да, сәл пәл енді. 18 жастан неге талап қоймасқа? Жарайсың, бақытты боламын. Талапты керісінше 18 жаста қою керек. Иә, потом Шақмырза, в Арбате деп сторис салам да. Сосын гүлдерді мына эфирге әкелем да, сосын бартырға реклама жасап беретініміз бар. Логика бойынша дұрыс емес пе, Камила? Қыз баласы талаптарды 18 жасында қою керек. Жас ұлғайған сайын талаптарыңды азайтасың негізі. Иә. Бірақ оны қоятын алдында Шақмырза енді в Арбате дегенде ондай жігіт бір қызға в қызға қарай ма деген сұрақ. Қарайды, уайымдама. Енді Ерланға қыздар қарап жүргенде бұған қарамаймын. Бұл жерде мен ерекше қуанып отырмын негізі, үміткер келгеніне ше. Аминаны таңдағаны просто бұл жерде бір отырғанымыз видео тарап кетті де, сонымен Амина екеуміз көп жерде қосып кетті де, маған үміткер келмей жүрген себебі де сол да. Амина ма себебі? Ай-ай-ай, Амина. Бақты болып кетші. Амина. Мейіржанға үміткер келмей жүр деп таңғалып жүрген едік, сен екенсің ғой білдіріп жүрген. Тып-тыныш отырған Мейіржанның қасына барып видео түсіріп құшақтасып, не деген қызсың сен негізі? Жоқ, енді просто қасыма келеді да, әдемісің деп айта береді да. Амина, давай осы жерден. Мейіржан өтірік па? Мейіржан, Шақмырза бар ғой, Мейіржан. Ренжімеңіздерші, бірақ Мейіржан бір осында әңгімен шығарғын келген бір қалапшы өзінші, ешкім шығармағанын біліп отыр, өзі қолдан неғып жасап отырсын. Сен Ерланнан сабақ алып, одан да біреу арқылы шығарып жібердің бе бұл әңгімені? Жоқ, мен өзім айтам. Айданаға, жаймен, Айдана. Солай өзім айтып отырмын ғой жалпы. Бірақ мен ешқандай ойым жоқ. Досым ретінде де қарамаймын жалпы негізі. Дұрыс, дұрыс, рахмет. Біреуің айта салсаңдар, нелерің кететін еді, Аминаның Мейіржанда ойы бар деп, соны күтіп отқан еді жігіт, болмай қалды. Сол, өзі ешкім айтпай қойды да, яғни күтіп отырды да, сонымен тұрды да, өзім айтайын шығады. Камила ханым, ол да бір кішігірім краш болғысы келеді да, түсінуге болады. Ой, Айсажан, сен қойшы, пожалуйста. Қойдым, сездің ба? Сездім. Сөйтіп отырыш. Иә, рахмет. Күшті әңгіме болды. Сонымен талаптарың тік тұрған, одан басқа? Кәсіпкер, яғни әлеуметтік желіге қызығады. Жалпы менің өзім де әлеуметтік желіге қызығамын ғой. Менімен қатар қасымда бірге қызығып жүрсе, сол да маған жақсы ұнайды. Арбатта екеуің бірге автографтар болады. Сондай. Иә. Күшті, керемет. Ал кәсіпкер дегенде өзінің жеке кәсіпкері бар, яғни аяғына тік тұрып, өзінің жұмыс істейтін, яғни мені бағалатындай ақшасы бар болса сол. А, ақша тек қана кәсіпте деген сөз емес пе? Кәсіпкер болғанда өзінің бизнесі бар болса, өзінің мұнаймен айналысады, мысалы, Қазмұнайгаздың генеральный директоры келсе. Самое главное, біреудің қол астында жұмыс істемесе болды. Қандай бизнес болу керек, Амина? Қандай бизнес? Қандай бизнес? А? Бизнес дедім. Өзің қалаған бизнесі әйтеуір бір адамның қол астында. Амина, бизнестің түр-түрі болады ғой. Мысалға, кішігірім бір дүкені болуы мүмкін, иә? Ол жақта бір өзінің обороттан басқа ақшасын есептеген кезде айына қалтасына бір 400-500 мың түсіп тұруы мүмкін. Бірақ обороты 1 миллиард, иә. Иә, ал біреулер бар кәдімгідей миллиондап табатын. Айлық жалақысы қанша болу керек ол кәсіпкердің? Айлық жалақысы маңыз емес, самое главное біреудің қол астында жұмыс істемесе болады. Ал мысалы қара, Алматы қаласының әкімі, менің білуімше, біреудің қол астында жұмыс істейді, өйткені енді мемлекеттің жаңағы президенттің тағайындағаны бойынша отырады, яғни елбасының бұйрығына көнеді дегендей. Мысалы әкім болса, онда не пойдет? Онысы уақыт көрсете жатады. А, уақыт көрсетеді, жарайды. Әкім келсе, онда уақыт көрсетеді дейді, жарайды. Енді ең бастысы аяғына тік тұрған болса болды. Қазір үміткер келсін, сұрақ қоямыз. Кіргенде жатып сұрай салайыншы соны. А, жарайды. Қазір үміткерің кіргеннен кейін ертең таныстық жалғасады. Содан кейін сен то есть басқа жігіттерге қарамайсың ба? Басқа жігіттер маған қарамайтын сияқты, үміткерім кіріп келгеннен кейін қызғанып қалатын сияқты. Қарамаймын деп отырсың ба? Мен ешкімге қарап жүрген жоқпын, өздері қарап жүр. Талғар, мен сол Шақмырза сол жайтты түсіндіріп кетейінші. Негізінде Талғар кіріп келген кезде я кішкене көзқарасына симпатичен бақалды да, кәдімгідей көзқарасын бірден түсіп кеттеуге болады. Бірақ қазіргі таңда Талғар бүйті бұнатам, ау, мау деген тема болған жоқ қой негізінде. Просто бір көзқиықпен қарадым. Жоқ, негізі Айдананың сұрағына ренжіме, ол енді заңды сұрақ. Енді Майраның жағдайынан туындаған дүние ғой. Мысалы қарашы, Майра кезінде Айсажан таңдады, сонан кейін Талғар келді, телефон сұрады. Тура солай, мысалы қазір үміткер келеді, иә, енді Талғардан асып түсетін, одан да жаңағы мықты кәсіпкер, одан да сымбатты жігіт болса, онда иә, Талғардың әңгімесі жалғыз болады. Ал егер одан да бола алмай қалсашы, мысалы кішкене Талғарға кішкене жетіспей, енді по-любому Талғардың темасын жабамыз, онда үміткеріңе қанағат деп отыра бер. Иә, жарайды, ендеше келістік. Дұрыс. Р мырза келді ме жоқ па, есімін сұраймыз, сонда жауабын білеміз. Шақырайық, келіңіз. Thank you.
Сәлеметсіз бе, қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Мынау істемей жатқан. Жоқ, істеп тұр, уайымдамаңыз. Еркін-еркін сөйлесе беріңіз, еркін отыра беріңіз. Есіміңіз? Есім Әділия Әкбербайұлы. Қайталап жібересіз бе? Әділия? Есім Әділия Әкбербайұлы. Әділия. Әділия. Оо, қандай ерекше есім. Әділия. Бірақ Р мырза емес екен, оны анықтап алдық. Ә мырза екен. Иә, Әділия, жасыңыз нешеде? 25. Қай жақтың тумасысыз? Қытай Халық Республикасынан келдім. Оо, иә, дәл таптыңыз. Қытай Халық Республикасынан. Есімінен түсінікті болып тұр. А, қай жерден? Қазіргі таңда Алматы қаласында тұрамын. Келгеніме 1,5 жыл болды. 1,5 жыл. Керемет. А қай жерінен Қытай Халық Республикасы? Іле қаласы, Мұңғылдыр ауданы. А, Іледен келдіңіз? Іледен келдім. Аха, түсінікті. 25. Қай кәсіппен айналысасыз? Қазір осы Алматыға келгеннен бері жер алып, жер сату, үй салдырып сату, тағы басқа завод, кен осылардың темасымен айналысамын. Мені іздегенің алдынан тілегенің алдынан іздемей ақ табылар деген осы. Сонымен, Әмина деген қызды таңдап келіпсіз. Әдемі, я негізі, Әділия, Әмина, екеуі де Әдем басталады. Ертең үйлену тойында баннер күшті тұрады. Күшті, күшті. Аяғыңызға нық тұрған жігітке ұқсайсыз негізі. Рахмет. А, тік тұра аласыз ба? Естідіңіз бе? Естіп отырмын, естіп отырмын. Иә, қандай әңгіме болған. Ол жайында не қалай көзқарасыңыз? Тік тұру керек дейді қыз. Иә, тік тұрғанбыз ғой. Тұрғызамыз? Тік тұрғанбыз деймін да. Тұрып кеткелі талай жыл болды ғой. Сіз бұл әңгімені қалай түсіндіңіз? Мен бұл әңгімені аяғынан тік тұрған деген жігіт мысалы енді өзін өзі жеткен. Бірер кәсіп иесі, жағдай жақсы демекші ғой, менің ойым осылай. Иә. Дұрыс айтасыз, бірақ ол нық тұрған. Біздің классификациямыз бойынша былай деп жатырмыз да, Аминаға да жаңа түсіндіріп жатырмыз. Ол аяғынан нық тұрған ер азамат деп жатырмыз. Иә, иә. Амина айтады, онымен қатар ол мен үйге келген кезде аяғынан тік тұру керек дейді. Демек, менің қандай жаңағы дүниеге бір ынтам, зауқым барып тұр, соның барлығын орындау керек. Бұйрық беремін дейді ғой, бір. Бұйрық беремін дейді. Генерал боламын дейді. Әрине, қыз баланың жолы жіңішке. Құрметтеу, сыйлау енді ер адам борышы ғой. Уа! Әрбір етім қанту. Кез келген еркелігін көтеруге дайынсыз ғой. Әрине, еркелеген қыз маған ұнайды. О, мәс саған. Көрдіңдер ме, талаптарды дұрыс қою керек міне. Джекпот. Тік тұрған деді, тік тұрған жігіт келді. Әділия, саламатсыз ба, қош келдіңіз. Аға. Мені таңдап келгеніңізге көп-көп рахмет. Мен сіздің бұл қадамыңызды бағалаймын. Жалпы өзіңіз туралы айтып кетсеңіз, отбасыңыз, өзіңіздің жұмысыңыз бар ма? Жалақыңыз қандай? Соның барлығын айтып кетсеңіз. Айтсаңыз жұмысым. Отбасыңыз туралы айтсаңыз. А, мен өзім жайлы. А, жасым 25-те. Былай Джунго елінен келдім. Біз семьямызбен көшіп келгенбіз. Қазір Алматы қаласында тұрамыз. Семьямызда негізі 4 ағайынды. А, мен екіншісі боламын. 3 ұл, 1 қыз. Енді өз басымнан жеке кәсіпкерім былай айтқанда. Бұдан мен Джунго елінде де көптеген кәсіптер істегем. Қазір осылай кепте сол саудамды жалғастырып, жер алып, жер сату, үй салдырып сату деген сияқты. Басқалай клиент, жаңа кен, завод осылардың жұмыстарымен, темаларымен де айналысамын. Тағы да басқалай жоба, жоспарларым бар. Үйдің үлкенісіз бе? Екіншісі. Ата-анамен тұрмайсыздар демек. Қазірше мама, бауырым, үшеуміз бірге тұрамыз. Ал ертең болашақта бәрі жақсы болып кетіп жатса, біз екеуміз бөлек тұрамыз ба, әлде анаңызбен бірге тұрамыз? Біз бөлек тұрамыз. Бөлек тұрамыз. Үйдің кенжесі қара шаңырақты басады ғой. Жалпы сіздің анаңыз біледі ма, мендей сұлу қызды таңдап келгеніңізді? Осы Техас Мотор қайдан өтеміз сонымен? Енді сұлу екені рас емес, бізде де жалпы негізі білмейді. Мамаға айтпадым. Неге? Өзім енді алдымен барып, сосын қуантайын деп отырмын ғой. А мама қарсы болса? Қарсы болып қосашы иә? Жоқ, қарсы болмайды. Ол өйткені біздің мамашка енді түсінігі жақсы. Е, балам енді кімді тапсаң, бәрібір бақытты семья болсаң болды дейді. Басқалай енді үйдегі кісілердің енді бізге қызға деген былай талабы жоқ. Негізі болашақ өзіміздікі ғой. Дұрыс, дұрыс. Анаңыздың жасы қаншада? Жасы 52-де. Өй, жап жас екен ғой. Жас екен, иә.
Жалпы сіз өзіңіз айтып жатырсыз ғой, осы жерде Аминаны бақылап, қарап келдім деген сияқты. Өзіңіз бүйтіп қарап тұрғандай, менің мамандығым журналист екенін де білесіз. Яғни өзім өнерге жақын қызбын ғой, былайша қарап тұрғанда. Ертең болашақта бәрі жақсы болып кетіп жатырса, ертең мен өнер жолында жүремін, яғни өзімнің жұмысымды толыққанды өнерге арнаймын деген кезде сіздің көзқарасыңыз қандай болады? Нақты қандай өнер? Нақты қандай өнер? Нақты өнер болғанда телевидение саласында, журналист саласында жүремін да. Өнер емес, бірақ жарайды. Өнер болғанда тоже өзімнің Шақмырза қарап тұрмын ғой енді өнеріме бір. Мен негізі ажыратып беремін. Тілім құшып отыр, бірақ енді кедергі келтірмей қояйын деп үндемей отырған. Негізі журналист қаным, журналистика өнер емес, журналистика ол мамандық. Мамандық болғанда ақпарат таратуға негізделген мамандық. Иә, дұрыс айтасың, сен ел алдында, әлеумет алдында тікелей эфирде, бәлкім жаңағы телеарнада, бәлкім радиода, бәлкім баспа қызметінде жаңағы ақпаратыңды таратып, пікіріңді айтып, жаңағы журналистік қызметінде істейтін шығарсың. Бірақ өнер деген ол кәдімгі сахнаны талап етеді, яғни бір ән, би, күй деген сияқты. Жалпы айтып жатқанда өзімнің сол нем бағыт-бағдарым өнерге жақын деп жатырмын да. Ертең болашақта бұл мамандықпен ғана тоқтамай, например, сахнаға шығамын, өлең айтуға шығамын, ән айтуға шығамын. Сол кезде өнер бар екен оның. Вот, сол кездерде өзіңіздің көзқарасыңыз қалай болады? Ел алдында жүргім келеді дейді ғой енді. Иә, жақсы. Оған деген енді көзқарасы мен жөнінен алып айтқанда бір ер әйел адамның енді міндеті бала бағып, тамақ пісіріп, үйде отыру емес қой қазіргі заманда. Барлық адам, барлық әйел адамдардың өзіндік мақсаты, өзіндік алға қойған арманы болады. Ол мейлі кәсіп істесін, мейлі өз қызметінде болсын, өз саласында болсын, тек ол жұмысын бірге алып жүруге оған қарсы емеспін. Тек маған керегі семьясына адалдық, махаббатына адалдық болса болды. Үйде жақсы, жақсы. Әділия, мынандай сұрақ, енді дей келе тамақты біреу істеу керек, баланы біреу бағу керек. Ол формуланы қалай шешесіз? Енді ол баланың уағында, енді балалы болғаннан кейін әйел адам енді анасы сөзсіз түрде баланы бірге болу керек. Ол уақытта демалыса ала ма, үйге қарап ол баланың қасында болмаса болмайды ғой. Баланы қашан үлкейтіп жетілгенше анасы баласынан ажырай алмайды. Ал енді одан кейін бала мысалы енді бір 3-4-ке келгеннен кейін қазір жақсы ғой, енді балаларды апарып қоямыз, таңертең кеш алып кетуге болады. Ол кезде басқалай жұмысты енді ол кезде ақылдасып көріп шешуге болады. Бірақ енді жаңегіндей мен мейлі бір кәсіп істейін, мейлі өнер алдында жүрейін, мейлі басқа саламен айналыссын, мен әйел адам қарсы емеспін оған. Өйткені әйел адам өзін заманмен бірге, қоғаммен бірге алып жүру керек әрқашан. Ақмырза, бір сұрақ. Түсінігі осындай. Ал Мұкен мырза, сізге мынандай сұрақ, жалпы Аминаны жасы білесіз ба? Білемін, 18. Иә, жасы мәселе емес па сізге? Жоқ, мәселе емес. Жоқ, Айсыжан, мен талаптарымда 18 бен 25 аралығында. Амина, қойшы, үміткерден сұрап жатырмын. Жоқ, негізі мен талаптарыма сәйкес келіп тұр деп жатырмын да. Сәйкес, иә. 18 бен 25 жас аралығындағы. Шүкір Алла. Ассалаумағалейкум, бауырым. Сен осы 25 жасыңа дейін отношение болды ма, өткен қарым қатынас? Иә, болды. Айтып берсеңіз. Не себептен тоқтады, не үшін тоқтады? Ол уақытта енді менің жұңға елімде кезімде болды. Бірақ осылай келгеннен бері мен 1,5 жыл болды қазір. Енді шыққандай болмады, тоқтаған. Бұл себепті енді біз ол жаңағы былайша айтқанда өкімет қызметкер, ол жақта өкімет қызметкер шетелге шығуға болмайды. Сол себепті сол біз енді семьямызбен осылай келетін болған себепті тоқтады. Расстояние да? Үйленіп алып кетпедіңіз бе? Е, ол енді ол кезде ондай талаптар болды, айттым. Бірақ енді ол қыз көнбеді. Мысалы енді оның ата-анасы бар ғой. Жалғыз шешім қабылдай алмайды сол себепті. Тіпті үйленген күннің өзінде де екеуміздің бірге қалуға мүмкіншілік болады. Қытай қызы болды ма ол? Бірге кетуге емес. Қазақ қызы. Қазақ қызы болды сондай бар. Әдия мырза, сізге қарасам идеальный болып көрсең көрініп тұрсыз да? Бәріне келісіп тұрсыз. Қазақ болсаң да ұнап тұрсың дейсің ба? Енді қазір өзіңізді андай жақсы жағынан көрсетіп тұрсыз да, ертең үйленгеннен кейін мінезіңізді көрсетіп, андай ажырасуға дейін бармайсыз ба, қол көтеріп деген сияқты? Енді Құдай сақтасын одан. Бірақ енді барынша екі адам, семья боламын деген әрқандай адам қалай болу керек? Барынша сабырлыққа болу керек. Бірін бірі сабырлықпен жеңу керек, біріне бірі жол беру керек. Ынтымақ береке болмаса бәрібір Шақмырза, бұл жерде мақпалдың сұрағын жеткізе алмай кетті ме, или дұрыс түсінбеді ме? Жалпы сіз өзіңізді прям идеальный қылып көрсетіп жатсыз деп жатыр да. И ондай моменттерде көбіне ер адамдар өзгеріп кетеді да, өзі қол жеткізіп алған соң уже
қалай айтсам болады, қызық емес болып қалады да, сен үйде отыру керексің, болды үйде отыр дегенше. Адекватный жігітті, адекватный пікірлерді, бір адекватный... Оның бәрі адамның нәпсісіне байланысты нәрсе ғой. Сен нәпсіңді тиялсаң, арқан есін тиыласың. Бұл слишком, мен сұлатқан жоқ мұнда, идеально ештеңе көрсеткен жоқсын негізі. Просто адекватный адамды көрсетіңіз, бізге бұл адекватный деген сөз білмейді жалпы. Мен сізді жақсы түсінамадым. Сізді мақтадым, отты жақсы бәрі. Мен негізі орысша түсінбеймін. Үміткер енді бұл айтып тұр ғой, сіз өзіңізді бір аса сілтеп мақтап жатқан жоқсыз, кәдімгі қарапайым адам ретінде көрініп жатсыз, бірақ біздің қатысушылар дегенмен бір ілік іздеп отқан сияқты деп ойлаймын. Ой, енді айтса жақсы. Бір сұрақ қойып кетсем бола ма? Айбетпеңіз, жаңа отбасыңыз жайлы айтқан кезде, анаңыз жайлы айттыңыз, әкеңіз жайлы, әңгіме болған жоқ. Айқындап кетесіз бе? Иә, папа дүниеден өткен. Қай кезде болған дүние ол жалпы? Сол себептен көшіп кеттіңіздер ме? 20-шы жылы? Ковид кезінде ме? Иә. Карантин кезі ғой. Сол ковидтің салдарынан кетті ме? Жоқ, басқадай. Кешірім өтінем егер. Иә, мен сұрағым бар еді, Камила. Мен үміткер мырзаға сұрағым бар еді жаңа. Ой, Майра. Тұра тұр қазір. Қош келіп отырсың. Кешірім, қазір, иә. Көңіліңізді босатып қойдым ғой деймін, иә. Айып етпеңіз. Иә, қош келіп отырсың, брат. Не, сіз жаңа айттың ғой, Джунго деді ме? Қытайда, иә. Сол жақта сіздерде мысалға салт дәстүр қалай? Бізде енді салт дәстүрде бізде мысалы қыздарымыз орамал тағады, кел сәлем салады деген сияқты. Сіздерде салт дәстүр қалай? Оған жалпы? Жалпы енді Қытай елінде қазақтар салт дәстүрін албайсыз, енді ол жақта да сол енді орамал тағады, көйлек киеді кәдімгі, сәлем салады. Енді ол жақтың енді салт дәстүрі негізі ұқсас. Иә, осы жерде Амин аға, сен сол салт дәстүрді қолданасың ба? Қытайда күнде орамал тағып сәлем сала аласың ба жалпы? Жоқ, орамал тақпаймын, сәлем салмаймын. Неге тақпайсың? Менің міндетім емес ол. Мен бұны қаламаймын. Мен таққысы келмейді. Мен бұл кісі мені қалай бар солай қабылдау керек, мен оңбастан шешіп алайын, мен өзімнің келіндік міндетімді атқармаймын, мен енеме сәлем салмаймын, үйде отырып орамал тақпаймын. Мен сұрақ қоя кетейінші, үміткер мырзаға сұрағымды қойып кетейінші, бағанан бері айтылмай отырмын. Жоқ, енді кім жауап берсін да, сіз көз қарасыңыз қалай маған? Негізі бізде былай болады. Қазір енді заман қалай болса бөркің солай дейді ғой. Қазір енді ол біздің енді Жүнгө жақтағы қазақтарымызды албайсақ та, біз жақта мысалы үйленгеннен кейін ол енді той жасап кірген күні енді жалаң бас кірмейді ғой. Жаулық салып кіреді кәдімгі. Той болады, сосын той болғаннан кейін бір 10-15 күн үйде болады келін. Үйде болғаннан кейін ол кәдімгі орамалын тағып, көйлектерін киіп, туыс туған келеді болады. Ел жұрт келеді, сосын самауыр мен шайын қойып, былай енді ол бір жол жосын. Ал енді біз бөлініп бөлік семья болып шыққаннан кейін ол уақытта шығып енді өз еркі. Бірақ енді мысалы басқа бір үлкендердің тойына, туыстарының тойына баратын кездерде кәдімгі орамалын тауып енді қазақи былай қазақтың келіні сияқты болып қалады. Бірақ Амина вообще кимеймін деп жатыр ғой, түсініксіз. Вообще даже 15 күн қызмет атқармаймын деп басында. И Амина, неге сен ондай неге келдің сондай шешімге? Бір ұятты бір нәрсе ма, или заманауи деп, или бір тәкаппар ма, не үшін? Себебі түсінікті. Почему за ради своего любимого человека, который сам бүкіл отбасыңды, бүкіл болашағын жасап беретін адам үшін бір хотя бы 10-15 күн оның көңіліне қарап бір кие салсаң не боласың да жалпы? Енді әрине бастақ уақытта келін болып түскен уақытта ата-анасына шай құйып, тәтті шай болады дегенде, үйге қонақтар келіп, құттықтаулар айтып кетеді дегенде, ол кезде бізде болады да орамал. Ал ол күннен кейін уже біз бөлек шығамыз ғой, бөлек шыққаннан кейін мен уже мүлдем ондай нәрсені тақпаймын. Той жиындар, андай туған туысқандар шақырса да мен ондай жерге орамалды тағып бармаймын. Былай ғой, негізі айтсайын осы тұрғыда. Қош келдің бауырым. Жалпы сендер жақты мен бір кісідей білемін ше, өткен сол жақта көп бауырларым бар. Олардың да сол айтатыны өте қатты ғой кәдімгідей, шыны керек ше. Мысалы оны айтып отқан мүлде тақпайын деп отыр, бұл сен бөлек шықтың делік, бірақ сенің де бір ата-анаң келеді ғой. Сол кезде бұл айтып тұр той домалақ болсын, мүлде тақпаймын дейді. Ойлашы, сен ата-анаң келеді, бірақ ол жалаң бас жүреді, тамақ істейді, шашқа тамақ түседі деген әңгіме ғой. Бұл жерде ыңғайсыздықтың салдарынан жаңағы нық сұрақтар мен талаптарды бір біріне қоя алмай отырған екеуін көріп отырмын. Жоқ, Амина айтып отыр, мен тақпаймын орамалды, болды, ұмыт оны деп. Сіз соны кішкене естімей жатқан сияқтысыз. Мен мүлдем оны жасамаймын. 15 күн емес, 15 минут та жасамаймын дейді. Қалай тіл табыса алады екен жарнамадан кейін?
Есімім Талғар, Алматы облысынан, Шелек өңірінен болам. Диана! Ау, Диана! Талғармен таныстығың жарасты ма? Сіздердің пікірлеріңіз маған түк негіз қызық емес. Yeah. Негізі сіздердің әңгімелеріңіз тыңдау үшін келген жоқпын. Әлде Талғардың талғамы басқа ма? Махаббат та ақша да маңызды ғой енді қазір. Сәлден кейін бәрі болай. Әминаны таңдап Қытай Халық Республикасынан Әділия есімді ер азамат келіп отыр. Сонымен Әмина, мен орамал тақпаймын, сәлем салмаймын дейді. Бірақ сіз 15 күн тағасыз. Осы тақпаймын дейді. Енді орамал тақпау жөніне келсек, енді біз қазақтар ата дәстүрден аттаған халық емеспіз. Иә, бірақ. Бірақ та енді қазір енді заманға қарай алып, бір күн заман қалай болса, бір күн солай болады. Деп енді көп адамдарда енді мысалы қызмет жөнінде болсын әйел адамдардың. Енді қазіргі енді орамал тақпау енді заманға қарай жүру ол енді табиғи болып қалды ғой. Бірақ енді қазіргі жаңадан отбасы болып үйленгеннен кейін ол енді әрбір семьяның болсын енді. Әділия, біз бұл жауапты естідік, үш рет қайталағаннан жаңа ақпарат шықпайды одан, иә? Сен кейсің бе орамал 15 күнге кимейсің бе? Бастапқы уақытта келін болып түскен кезде, үйге қонақтар құттықтап келген кезде ғана киемін, болды одан кейін мүлдем кимеймін. Окей, содан кейін мысалы анасының үлкен бір мерейтойы болды. Сол жаққа бүкіл туған туысқандар жиналды, тағы да бір аптаға кеттіңдер тойлауға. Сол кезде қайтадан киесің бе? Жоқ, кимеймін. Әділия, бұған не дейсіз? Оған қосылмаймын. Қой болады, өлім жітім болады, ол кезде ол әйел адам жалаңбас жүруіне болмайды ғой. Иә, мен айта кетсем болады ма осы тұрғыда? Мен негізі Аминаның сөзіне толықтай қосыламын. Мен де кейін тұрмысқа шықсам орамал таққым келмейді, сәлем салғым келмейді. Себебі ертең мен тұрмысқа шыққаннан кейін күйеуімнің алдында әдемі болып жүргім келеді. Әр қыз негізі күйеуінің алдында әдемі болып жүр. Өйткені орамал таққан. Орамалды қыз қорқынышты. Орамал таққан кезде уже боянғың да келмейді ғой, шыны керек. Мен орамал тақпай, мысалы жиындарға баратын болсам да ата-енемнің мен әдемі болып барғым келеді. Орамал тақпай. Күйеуіңе орамалмен әдемі түбегейлі қарсымын орамал таққанға. Әр қазақтың қызы орамал таққан кезде осы жердегі любойынан әдемі болады. Әдемі жарасады, бірақ ол менің өзімнің ойым. Мен өзім күйеуімнің алдында әдемі болып жүргім келеді, сол үшін тақпаймын. Бағандан бері негізі Әминаның талаптарын естіп жатырмыз ғой негізі. Бауырым, өзіңнің бір жігіттік талаптарың осы уақытқа дейін қалыптасқан. Негізі Әминаға келіп тұрсаң, Әмина жер бетіндегі соған қыз емес қой. Бұған үйленіп кетейін деп жатқан дымың да жоқ, бірақ өзің нық-нық, мысалы сенің туып өскен ортаңдағы тәрбиеге жатқылық орамал тақпау деген. Демек орамал тақпау дегеннің өзі тазалықтың жоқтығы деп есептеймін мен. Тамақ істейді, басқа істейді, ойлаш, келіп жатқан қонағың тамағынан шаш шығып тұр. Ұшыны өледі ғой адам. Дұрыс. Сен жалпы өзің талаптарың қандай нақты? Жалпы енді өзім талаптарым. Мен айта кетейінші осы жерде. Мысалы Әмина қойып тұр ғой талаптар, менің осындай орамал тақпаймын, нандай нандай деп сенің талаптарың қандай қызға қоятын? Сенің арманыңда қыз қандай негізі? Менің арманымда қыз былай айтқанда ақылға көнетін. Енді семья болғаннан кейін екі адам ақылдасасың ғой. Ол мен алай сөйлеп, мынау былай сөйлесе ол семья болу қиын болады. Сол үшін енді ол жаңағы енді семьяда болған енді Құдайдың 365 күні орамал тақпайды ғой. Қазір қайсы әйелге барбайсың да тақпайды. Мен жаңа кешіріңіз, осы тұрғыда мен айтып кете салайыншы, жалпы жаңа әке тақырыбына келген кезде бір жүрегіңіз елжіреп кетті ғой. Жалпы енді тағы да кешірім сұраймын. Егер де әкеңіздің көзі тірісі болған кезде, Аминаның бір қызыл халат киіп, ақ орамал тағып жүргенін қалар ма еді деген келіп тұр. Осы сұрақ қойылды. Сұрақтан кейін не белгіледі? Енді әкемнің көзі тірі болған болса, әрине ақ орамалды, ақ қанатты енді бір былай шыққан кезде бір періштедей келін алып барсам қуанып қалар еді ғой. Әділия жан, қарашы енді бағанадан бері мысалы талаптарың қандай деген кезде кішкене қысылып жауап беріп жатсың. Енді қыз әуелгі бастан жаңағы сен ортаға шықпай жатып аяғына тік тұратын жігіт керек деді, иә? Енді аяғынан тік тұратын адамның еркі болмау керек. Өйткені жауынгердің, қатардағы жауынгердің ешқандай еркі болмайды. Оның бұйрыққа көнуге парызы болады. Еркі болмайды. Тек қана бұйрықты орындау керек ол.
соған аяқтан тік тұруға дайынсың ба деген кезде дайынмын дедің. Ал енді қараш, өзің айтып отырсың, әкем көз тірі болған кезде алып келген келіні кәдімгі аппақ періштедей, басынан орамалын тастамайтын сондай инабатты ибалы қыз болуын қалайтын еді деп өзің айтып отырсың. Бірақ таңдап келіп отырған қызың 15 күннен артық 16-шы күні тақпаймын, ертең жиын тойларда жалпы орамал деген не ол? Біз енді дәстүрді сақтаған халықпыз дейсіз, дұрыс. Біз дәстүрді сақтаған халықпыз. Бірақ дәстүрді сақтаған халықтың ішінде дәстүрді сақтамаған Диана мен мысалы Амина бар. Және осы халықтың ішінен дәл осы біреуін таңдап келіп отырсың. Енді ренжімеш, Әділия, бірақ сенің өзіңнің бір өміріңнің қалауың бар да, осылай сүрсем өмірімді, қасында осындай адам болса деп. Бірақ мүлдем сол қалауыңа сәйкес келмейтін бір адамды таңдап келуіңнің себебі қандай? Естілді ма? Менен негізі енді болашақта енді әйелімнің күнделікті енді орамал тақпай жүруіне қарсы, тақпауына қарсы емеспін ғой. Бұл енді қызметке барады, алай барады, үш талаға шығады, ол үйде отырып қалмайды ғой. Сол себепті ол өз еркімен әдемі енді былай ұзын киініп жүре беруіне бола береді. Бірақ енді менің енді кішкентай талабым сол жаңегіндей енді жағдайларда мысалы орамал тағу ол енді әр қандай әйел адамның парызы. Сұрақты онда былай қояйын. Сол кішкентай ғана талабыңды ескеріп елеп отырған қызды байқадың ба? Жоқ, байқамадым. Енді не істейміз? Енді мен басында ойлағам, Әминаны ақылды, ақылға көнеді, бәлкім нәрсені енді ақылдасып. Онда Әділия, сынап көрсеңші, бәлкім ақылды шығар. Енді сен айтып отырсың ғой, ақылға тоқтайтын бір қыз қажет деп. Бәлкім енді орамалды кейде туған туысқандардың арасында тағуының мақсатын түсіндіріп беру керек шығар бұл қыздарға. Әйтпесе бұл қыздар орамал дегенді жалпы қате түсінеді ғой деймін. Жарайды, мақсатын түсіндіріп берейін. Ол енді жаңағы туған туыстардың арасында тағу дегенде бізде енді күнделікті той бола бермейді ғой. Жылында бір келу мүмкін, екі жылда бір келу мүмкін. Енді сол уақытта енді жаңағы біздің әкелерімізбен жасты үлкен аталарымыз болады. Енді олардың алдында келіні жарым жалаңаш жүгіріп жүрсе ұят әңгіме ғой. Ұят болады. Ә, сол үшін ұзын киініп кәдімгі жаулығын тауып мамандасып өте шыққан ол бір сыйластық. Ал енді басқа уақытта мейлі, оған менің ешқандай әңгімем жоқ. Иә, түсіндім. Ал енді Амина, осы сұраққа қалай жауап бересің? Енді бұл жерде кәдімгі бір ой қисыны бар, логикасы бар, себебі бар, салдары бар, бір жауабы. Сен не дейсің енді бұған? Негізінде айтып жатыр ғой, туған туыстардың арасында тақса болады деп. Біз де күнде-күнде туған туыстардың арасында бола бермейміз ғой. Егер де редко барып сөйтіп тұратын болса, егер де бұл кісі менен өтінетін болса, мен орамалды тақ-тақ деп жатырса да, мен негізінде таққым келмейді. Былайынша шашымды өріп, ұзын киіп барсам да болады. Неге? Орамал дегенге білмеймін, мен өзім вообще қарсымын. Қарсы екен, мен әлі де түйініне жетпей, кешірші, ішіндегі қышығым қанбайды. Неге қарсысың? Я білмеймін, мен қызыл түске қарсымын. Неге дегенге жауап бере алмасаң, демек сен қарсы емессің деген сөз. Неге сен орамалға қарсысың? Білмеймін, мен өзімді орамал тағып, шашымды жинап қойған ондай келбетте көре алмаймын. Мен өзім осылай шашымды әдемі жарқырап жүргім келеді. Неге? Ал тақсаң не болып қалады? Тақсам білмеймін, өзім де білмеймін, бірақ мен ондай тағынан. Жаңа сен білетін шығарсың. Неге орамал тақсаң, мыстан кемпірге айналып кетесің? Айтшы. Әдемілігімді құртатын сияқты сол үшін. Яғни бір жарты метр мата сенің әдемілігіңді құртып жіберетіндей болса, ол әдемілік бар ма жалпы онда? Енді Шахмырза, сіз орынды сұрақ қойдыңыз, бірақ білмеймін, өз басым мен онда. Мысалы, әлемге әйгілі актриса Мэрилин Монроға бетіп айтқан, әрине елдің бәрі күшті актриса бола алады, егер ең мықты-мықты киімдер мен ең мықты-мықты жаңағы сән үлгісіндегі дүниелерді үстіне кигізіп қойса, а онсыз сен кімсің деген кезде, ол кәдімгі картоп сататын жаңағы мешокты үстіне киіп алып, фотосессия жасап, әдемілігін солай дәлелдеген. Ал сенің әдемілігіңді жарты метр бата бұзуы мүмкін. Солай ғой? Солай ма? Иә. Yeah. Демек ол әдемілік бар ма? Егер жартақ метр мата, оның тағдырын құртатын болса. Білмеймін, мен өзімді орамалмен көре алмайды екен просто. Орамал тағып көр, айнаға қара, сонда көре алатын шығар. Иә, бүйтіп айтып көрсек бола ма, Шақ мырза? Жалпы, сенің анаң болмаса, жеңгелерің орамал таға ма?
Анаң болмаса жеңгелерің орамал таға ма? Өмірінде тақты ма? Тағады. Бағана, иә, Алесен айтып жатсың ғой енді. Жоқ, тағады ғой. Менің мамам орамал таққан емес. Жоқ, жеңгелерің тағады ғой айтып. Жеңгелерім таққан, бірақ менің мамам таққан емес. Есен бағана айтып жатсың. Өмірі? Асханада да шаш түсетіп, мысалы менің анам 22 жыл отау құрған ғой, енді менің анам 22 жыл шыны керек асханада жүрген адам болғаннан кейін орамал тақпай ақ тамақ істеді, ешкім шаш ешқандай түскен жоқ. Ол міндетті емес орамал тағу деген. Жоқ, Диана, сен түсінбей тұрсың, жалпы таққан ғой негіз баста болып түспегенде. Демек ол кісі бір әдемілігінен айырылып қалмаған, дұрыс па? Енді әлі әркімнің өзінің ойы болады. Таққысы келгенде таға берсін, бірақ менің таққым келмейді. Бұлай қараса бұл қыздарда жалпы просто болар. Внутренне эго, да, бір тәкаппарлық дегенде. Мен орамал тағып қойсам, бұлар ертең маған басыма секіріп алады. Бірақ ол дұрыс емес та, негізі жалпы қыздар тауап қоятын кезде 500 миллион бизнесмен, туда-сюда ақша, бәрі квартира, машинаны армандайды ғой. Еркектер не үшін жұмыс істейміз жалпы? Сендерге бәрін беру үшін емес. Отбасымызға менің арманым еді шынымен де осы. Атам жалғыз атам қалды ғой үлкендерден. Атамның алдында менің қызым хотя бы мен үшін бір күн оралмамен ассалаумалейкум ата деп амандаса ол менің арманым болады шынымен де. Сендер сияқты бір көліктер, машиналар, сұлулық қыздар емес. Жоқ, бізде бір енді бізде орамал деген ата бабамыздан келе жатырған не ғой дәстүр. Келін ба, келін тағу міндетті. Керісінше мен ойлаймын, ақ орамал қыздың әрмен қарды көркін ашады деп айтамын. Жоқ, мен бағана келін қызбен келінді қызбен жаңа түскен келінді не істейді ажыратады сол басындағы ақ орамалы. Сен қыз болып енді саған тақ деп қинамайды ғой. Мына жерде мен кімге айтқым келіп отыр, Аминаға 18 жаста енді түсінгім келіп отыр. Жастық буынмен қазір ойланбай айтып қойған шығар, бірақ ертең енді 4 жас арамыз. Сен менің жасыма келген кезде керісінше келін болып сәлем салуға ертең отырады деп айтқым келеді. Жаңағы актрисалар жайлы еске алып отырмыз ғой, Мэрилин Монро деп. Амина Өмірзақова деген қазақ киносында алтын әріппен жаңағы алтын әріппен есімін жазған керемет біздің жаңағы осындай апамыз бар еді, иә. Әмина Өмірзақова тақиялы періштеде көрсеңдер болады. Білмеймін енді Әмина апамның жаңағы рөлін сол сомдаған характерін қараған кезде, сол жердегі бір қылықтарын көрген кезде, ол кездері бір орта жастан асқан кезде де тақиялы періштеде анасының рөлін ойнайды. Бірақ білмеймін енді сол кісіге қарап отырып неткен жаңағы қылықтылық, неткен сұлулық деп тамсанасың. Сен өзің тақиялы періштені көрдің бе? Жоқ. Көрініп тұр, көрмеген. Яғни сенің бүкіл отбасыңда, өзің Шымкенттің қызысың ғой? Иә. Ешкім сонда орамал тақпаған ба? Жоқ. Ешкім? Жоқ. Не анаң? Ол мүмкін емес. Мысалы қараш, мен кешір, бәлкім жеке сұрақ қоятын шығармын. Сенің жалпы енді түбегейлі ұстанатын болмаса да, жалпы сенетін дінің бар ма? Бар. Ислам ба? Ислам. Енді қара, бір қатым түсіріп жатады, ас беріп жатады, жаназаға барасыздар. Сол кезде енді жаңағы үлкен жаңағы қонақ асында барлығы Құран, енді Құран күтіп отырады ғой. Содан кейін имам Құран оқиды. Сол кезде сенің басың жабылмаған болады. Мен ондай жерге бармаймын. Яғни сен өзіңнің мысалы жақының өдінелік болып жатса, онда жаңағы Құран бағыштауға қарсы. Негізінде мен де осы уақытқа дейін ондай жерлерге апармаған. Сол үшін мен ондай нәрсені білмеймін. Жоқ, енді деген есі еді ғой енді. Замананың жаңағы жазмышы сондай. Біздің парызымыз ата-анамызды о дүниеге аттандыру. Және енді мысалы тым жақының жаңағы дүниеден қайтып жатқан кезде, соған бағыштап Құран оқып жатқан кезде сен бағыштамайсың яғни оған. Анам үшін тағам. Сол кезде бірақ өте қатты қорқынышты болып кетесің деген күдік жоқ па? Жоқ, болып кетемін. А неге ол кезде ондай күдік жоқ та, а жалпы орамалды басқа таға салу біреудің алдында, яғни белгілі бір уақыт сағаттардың ішінде соншалықты үлкен триггер болып кетті? Вот мен осы жерде түсіндіре кетейін шығар, Шахкер мырза. Мына қарап тұрсаңыз, қазіргі біздің заманымызда, біздің заман бұрынғы заманмен салыстырмай ақ қояйық. Біздің өзіміздің заманымызда орамал деген теманы мүлде менің өзім қызығып көрмегенмін және қызықпаймын да. Ертең той жиындарда да тақ десе де мен шашымды өріп қана бара саламын, бірақ орамал туралы тема мүлдем айтылмаса екен деймін. Және оның себебі жоқ. Себебі жоқ. Ол жай солай. Мен маған солай елестеді, сол үшін солай. Потому что. Потому что мен өзімнің. Енді біраз пікір таластық, енді сен өзің айттың, ақылға тоқтайтын қыз керек деп. Қазір жарнамадан кейін ақылға тоқтайтын қызға ұқсай ма, жоқ па, соның жауабын берсең жарнамадан кейін. Сонымен Әмина орамал
тақпаймын, ұзын етек кимеймін деп жатыр. Қалай бар, осылай жүргім келеді. Ертең ана болған кезде де, әже болған кезде деп отыр. Бірақ Әділия, сізден де бір мен бұл қызды өзгертіп аламын, әуелі танысып алайық деген сөздерді естіп жатқан жоқпыз. Шымылдық кедергісін келтіріп тұр ма, білмеймін. Жаңағы сұрақ қойдың ба Әділияға? Сонымен ақылға тоқтайтын қыз ба екен, жоқ па екен? Негіз енді Әмина кішкентай, көріп білген аз деп білем, бірақ енді ақырын жүре-жүре ол жақты біліп, үйреніп, ақылға келе ма деп ойлаймын. Үмітің бар. Бірақ Шахмырза, самай әбидіні айта салайын, орысша бола ма айта салсам. Негіз осы қыздарға бетіп қарғана таң қаламда, жалпы өзінің білімсіздігін, тәрбие көрмегенін, білімсіздің сондай нәрселерді заманауи дейді да, современный деп жаба салады. Негізі қандай дәстүр болмаса да, қандай дін болмаса да, сыйластық деген нәрсе любой жерде модада болады жалпы, Әмина. 18-ші ғасыр болса да, 25-ші ғасыр болса да, сыйластықты күйеуіне көрсетсең, не оның отбасына көрсетсең, хотя бы өтірік болса да, ол саған да бір үлкен бір болады. Айсын сөзін жалап кетсем бола ма, негізі айтады ғой, қанша сұлу болса да, қойның алма арсыз деп. Мен сонда осы біздің орамал тақпағанымыз? Тоқта, мен сен арсыз деп атқан жоқпын жалпы. Мысал келтірейін деп атырмын. Жалпы осы қыздарды бір күні ішімен ақжаулық деген үлкен дүние бар ғой бізде. Солардың бір қасиет тұрып кететін секілді ше. Осындай бір көзқарастағы адамдар. Онсыздай бір сайқал қоғамның сандырағы азайды ше. Мыналар кеп, осындай бір түсініктегі адамдар тоздырып, бұтын шығаратын болды алаңыз. Yeah, және де кішкентай деп айтып жатыр ғой. Сол кішкентай қыз бай іздеуді білгенде орамал мен қызыл халатты киюді білмей ма деп айтқым келіп тұр. Жалпы жаңағы жерде тағы да айта кететін нәрсе, жалпы кезінде 19-шы бұрынғы ғасыр, қазіргі ғасыр дейді ғой. Осындай қыздардан шығады бізде салт-дәстүрдің жоғалуы деп айтқым келеді. Бірақ Әдия, қараңызшы, Әдия мырза, қараңызшы, сіз жалпы кішкентай қыз деп атсыздар ғой, бірақ кішкентай қыз бизнес, миллион, менің күйеуім маған пәтер алып беру керек, менің күйеуім маған квартира, мен жақтайым жағасап беру дейтін ақылы бар. Бірақ сізге тұтақ келгенде оның бір міндеті сізге сыйластығы мүлдем ноль. Оған қалай қарайсыз жалпы? Оған да сізде үміт бар ма негізі? Енді мен сонша жағдайын жасаймын, барлығын реттейін, бақытты қылам деп жатқанда енді болды. Мен кішкентай талабымды орындай алмаса мен қарсымын оған. Жарайды, былай шешейік. Сұлулығын бағалап келдіңіз ғой, үлкен үмітті арқалап. Шымылдықта ашамыз ба? Ашам, көрмеп. Дегенменен ашам дейді. Әділия, сізден сұрасақшы, шымылдық ашасыз ба? Ашылғаннан кейін ресми таныстық басталып кеткен болады. Әділия? Негізі? Енді ер азаматсыз ғой, өзіңіз шешім қабылдаңыз. Сонымен ашылама жоқ па? Үміткерге шешім қабылдауға мүмкіншілік беріңіздер. Негізі енді шымылдық ашылмай тұрып, сол менің талабым жаңағы тағы сол жаулық. Сонымен Әмина, Әминаның қарапайым ғана ойласып көруін үміт етемін. Талап қойды, 24 сағат орамалыңды басыңнан тастама демеймін, бірақ белгілі бір жиындар болады, белгілі бір жерлер болады. Бұл кәдімгі униформа ретінде қабылда, ол жаққа міндетті түрде орамал тағу керек дейді. Не дейсің? Қалғандардың барлығына көнемін дейді. Егер де менің толыққанды талаптарыма көнетін болсаңыз, мен де сіздің талаптарыңызды неге орындамасқа? Шымылдық ашылады яғни. Солай ма? Әділия. Әділия, қалайсыз? Ашайық. Кеттік онда, ашылсын. Керемет, сол күшті гүлшоқтарымен келіпті. Қарашы, өзіңе жарасымды, қызыл түсті. Не ғой енді, Әмина? Гүлшоқтарын негізі қыз кенде емес, қабылдап жатыр. Қабылдап жатыр ма, тапсырыс беріп жатыр ма, әлі түсінбедік. Рымырза деген бір жігіт, яғни бір гүл жіберген сияқты бір демені көрдік бұл жерде. Бірақ күдігіміз бар.
Оны не істейміз енді? Шахкер мырза, мен қазірден бастап айтқым келеді. Алдынан бері айтылып жатыр ғой, Эр мырзадан сен өзіңе заказ беріп жатырсың, бартер арқылы деген теманың барлығының точкасын қойсам деймін. Қайта-қайта айта бересіз да, бір теман. Мен ешқандай бартерға ешкімнен сұрап алған жоқпын. Егер де ол адам ұнатып тұрса, маған жіберген шығар. Онда тұрған не бар? Мен сөйлеп жатырмын. Мен сөйлеп жатырмын. Айтамын ғой қазір. Мен өзім жоқ, жарайды, сен енді айтасың ғой, жоқ, мен өзіме өзім тапсырыс берген жоқпын, ол маған жігіт жіберді деп айтып отырсың. Нүктесі сол, бірақ күдік дегенменен қалады. Не ғой, Рымырзаны не істейміз енді? Енді рас болса, гүл жіберсе енді оны. Егер де ол кісі рас болса, шынымен де гүл жіберсе, қазіргі уақытта мен таңдап келетін еді негізінде. Ойлаймын, что ол кісі тек қана солай интернет арқылы ғана герой сияқты былай в жизни келіп маған қадам жасай алмайды. Бар, бар болса біреу. Ертең мысалы қарашы, Әділиямен қазір таныстың, ертең немесе бүгін Рымырза тағы да бір гүл шоқтарын жібереді. Не істейсің, қабылдайсың ба, жоқ па? Гүлді ма? Жоқ, Рымырзаны. Сөйлесіп көрем десей, сөйлесіп көрем. Елуде елу деген не деген сөз? Гүл келді, мәсаған Әмина дедік. Ұнап тұрса алам. Гүл ұнаса ма? Әділия, қалай қарайсыз болған? Жаңағы адалдық жайлы әңгіме қозғаған едік. Енді ол көңілге келетін нәрсе ғой. Келеді. Енді қыз баланың енді маған деген 100% көңіл жоқ та, ол кімнің дүниесі әйбет әдемі болса, соған кету жағын ойлап тұрған әңгіме. Негізінде бұл сөзді не үшін айттым, айтайын ба? Потому что егер де ертең болашақта гүл келіп жатырса деп жатыр ғой, сол үшін ол гүл келмей жатып, осы кісі тезірек әрекетін жасаса деген мақсатта айтқан болатынмын негізінде. Сізге мотивация дейді ал. Иә. А ертең келетін болса не істейсің? Мұндай мотивацияңа рахмет, айдалайын. Жоқ, Адия. Бауырым, мен шын айтамын, сен орында болсам, біріншіден өкінетін едім келгеніме. Бағана шымылдық ашылмай тұрып, орамалдың темасы талқыланды ғой. Екіншіден, қазір мына әңгімеден мен спокойно, Әмина, сенімен танысқаныма қуанышты емеспін деп тұрып кетіп қалатын едім. Жоқ, Әдия өзі таңдау жасайтындай ер азамат қой. Иә, Әділия, былай ғой мысалға, менің жасым қазір 31-де, бірақ мен 18-де қандай ойда болған едім, қандай едім дегенді есіме түсірсем, қазіргі жасыма қарағанда әлде қайда ақымақ болатын едім мысалға. Көп дүниелерді дұрыс емес айтатын едім, және оны бір өзімді әлемдегі ең ақылды адам ретінде сезініп айтатын едім. Адам өзгермейді емес, өзгереді. Оның барлығы ер азаматтың қолында. Ерлан бізде айта береді, оны өкінетін едім, тұрып кетіп қалатын едім деп. Меніңше, керісінше, нағыз ер азамат осындай қызды өзгертуге талпыну керек сияқты. Ол бірақ қолыңыздан келе ме? Өзгерте аласыз. Әрине келеді. Мен негізінен Әминаны талдап келген себебім де бұл енді кішкентай қыз. Марғарата енді жақсы болып асса, ақырын тәрбиелеп, бір бақытқа жетелеуге болады деп ойлаймын. Дұрыс. Мен жаңағы айтылған бүкіл пікірлермен келісем, бірақ ана әттең қазақ бір сөз айтқанда, мақал айтқан, соған сенбесем енді жоғарыда сенбей қойын ба? 18 жаста әлдеқайда ақымақ едің, дұрыс па? Қазір әлдеқайда ақылдырақсың. Бірақ қазақта мынандай сөз бар. Болар бала не дейді? Боғынан дейді. Неге үйтіп айтады? Енді жастайынан көрініп тұрады ғой енді баланың болары, иә? Енді болар бала кішкентайынан болса, енді кішкентай бала қалай енді болатындай болып тұр ма, болмайтындай болып тұр ма? Болады. Бола ма? Бұл енді болады деген себебім. Бір мектепке бересіз ау. Бұл енді мен Әминадан байқағаным негізі. Бұл енді былай айтқанда бір нәрсеге әуестенуі, былай айтқанда бейімделуі өте жақсы. Әрине, ақылы бар адам жақсы жаққа бейімделеді ғой. Ақыл бар болса, иә, дұрыс айтасыз. Бар болса. Не ғой, таныстықтарыңыз жалғаса ма сырласу кафесінде? Жалғасады. Сөз көрмейді. Шығарып салайық енді. Bu
Ой, өзімді 31-демін ақылдымын деп тұрып, Наксының подставасына түсіп қалдым ғой, шәке. Енді ол қазақтың айтқан сөзі енді. Дегенмен ұяттап қалды. Айбетпеңіздер, құрметті көрермен. Шахмырзадан көріңіздер. Жоқ, енді ол халық ауыз әдебиеті ешқашан анайы болып есептелмеген. Сондықтан халық айтты ба, қалып айтпайды демек. Не ғой, жаңағы тақырыпта мен пікір айта алмай қалдым. Орамал тақырыбы, сәлем салу тақырыбы шықпай қалды ғой деген уайымдарыңыз бар болса, уайымдамаңыз. Өйткені дәл қазір ортаға орамал тақпайтын, сәлем салмайтын, анасы да өмірі онда орамал тақпаған, жеті атасы бойынша ешқандай келіншек орамал тақпаған Диана ортаға шығады Талғармен таныстығын баяндау үшін. Келе ғой. Өй, орамал тақпайтын қыз мынандай әнге күшті билеу керек қой. Современный ғой бұл ән. Заманауи. Шахмырза. Сонымен тақпайсың.